Саламатсыздар ма? Құрметті студенттер, бүгінгі біздің қарастыратын тақырыбымыз дізімдер. Python программалау тілінде дізім құрылымын қарастырамыз. Қарастыратын сұрақтарымыз дізім құрылымы, дізімнің қолданылуы, дізім элементтеріне орындалатын операциялар. Ең алдын Python программалау тілінде қолданылатын құрылымдарды қарастырған кезімізде, бірінші дәрісте, біз дізім, кортеж, файл деген құрылымдардың бар екеніне тоқталғанбыз. Сол енді дізім құрылымына тоқталайық. Дізім деп отырғанымыз элементтер жиыны реттелген. Бірақ дізімнің элементтері сандарда болуы мүмкін. Дізім элементтері ішкі дізім болуы мүмкін. Дізімнің элементтері әртүрлі типті мәліметтер болуы мүмкін. Дізімді құруға біз list функциясын қолданамыз. Мысалы, list информатика деп беретін болса, осы сөзді құрып тұрған, әріптерден құрылған тізім алынады. Яғни, реттелген элементтер жиыны тізім ретінде анықталғанмен де, бір өзгешелігі тізім элементтері әртүрлі типті мәндер болуы мүмкін. Дізімді анықтауға біз мына квадрат дізім элементтерін біз квадрат жақшаға алып жазамыз. Енді бұл дізім элементтерін өзіміз клавиатурадан енгізіп анықтауымызға болады және дізім элементтерін генератор арқылы анықтауымызға болады. Бұл жерде генератор деп отырғанымыз қандай да бір рекурренттік формуланы арқылы дізім элементтерін анықтауымызға болады. Мысалы, мына алдымыздағы мысалды пол екінің ай дәрежесі және айдың қалдайтын мәні 1-ден 11-ге дейін деген сөзді біз сөйлемді оқитын болса, генератор түрінде анықталып тұрғанымыз мына рекурренттік формуламыз екінің дәрежесі. Екінің, яғни 0 дәрежесі, 1 дәрежесі, соңғы қалдайтын мәні 10 дәрежесінен құрылатын дізім шығады. Ал екінші формуладан мына намыс дегенде. Міне, дізімнің неге рекурренттік формуласы генераторы мына 7 айға қосылған бір рекурренттік формула арқылы анықталады. Айдың қабылдайтын 20-ға дейін, бірақ бұл біз айдың жаңағы 1-ден 20-ға дейінгі барлық мәнді алмаймыз. Егер мына айымыз неге 4-ке бөлген кезде қалдығы 3-ке тең ғана мәндерін ғана аламыз. Рекурренттік формула 7 ай қосылып қалған бірге мен анықталған менде айға қолданып отқан шартымыз мына мәндерді ғана қабылдайды айымыз. Дізім элементін алуға индекс қолданылады. Яғни индекс нөмірі 0-ден басталады. Мысалы, символс 0-де алатын болса, оның бірінші мәні ай. Намыстағы мысалы екінші мәні 78 болып табылады. Сонымен, яғни дізім деп отырғанымыз реттелген элементтер жиыны, оны элементті клавиатурадан енгізіп өзіміз анықтауымызға болады және дізім элементтерін генератор арқылы анықтауымызға болады. Ал дізімнің жеке элементін алғанға индекс қолданылады, индексіміз 0-ден басталады. Дізім элементін алуға теріс индексті қолданады. Бұл жағдайда -1 болса, соңғы элемент алынады. Егер -2 болса, соңғы элементтің алдындағы элемент алынады. Дізім элементтерін жеке элементі арқылы өзгертуге болады. Яғни, индексі арқылы мәнін өзгертуімізге болады. Мысалы, намыс 2 деген кезімізде, біз екінші нөмірлі элементке -10-ды меншіктейміз. Дізім элементтерін қиып алуымызға болады. Онда, қиып алған кезде индексті қолданамыз. 2 мен 4 айлығында қиып алуға элементтер қиып алынады. Дізім элементтерін қиып алуда 3-ші индексті қолданады. Бұл жағдайда 3-ші индекс қадамды көрсетеді. Мысалы, M деген бізге дізім берілетін болса, біз 1-ші индекс пен 7-ші индекс аралығындағы сандарды қиып алуымыз болады, бірақ 2 қадаммен жүреміз. Ал егер дізім элементтерін соңынан қиып алатын болса, онда біз мына
қадамымызды минус 2 қылып көрсетеміз. Бұл мысалдардың қазіргі орындалуын программада көрсетемін. Алдымен енді тізімге орындалатын операцияларға тоқталайық. Тізімге біз жаңа элемент қосуымызға болады. Оған append функциясы қолданылады. Мысалы, m элемент тізімі анықталған болса, оған біз мына 34 деген жаңа элемент алдық. Тізім элементтерін кеңейтуімізге болады, яғни басқа тізім элементтерін қосуымызға болады. M тізіміне мына жағдайда 6 және 8 деген жаңа екі элементті қосып береді. Тізімге элементті inch позициядан қосуға болады. Оған insert функциясы қолданады. Мына inch позициядан A айнымасын қосады. Мысалы, S тізімінің мәндері 5, 10, 15 болатын болса, бірінші позицияға минус 5 санын қосады. Яғни, элемент қосуымыз insert арқылы орындалады екен. Мына жерде біздің дегенге insert арқылы қосуымызға болады, қиып алу арқылы элементтерді қосуымызға болады. Тізім элементтерін жоюымызға да болады. Егер индекс арқылы жоятын болсақ, pop i i индексте элементті жояды. Ал мәні бойынша жоятын болсақ, remove g мәні g-ге тең элемент жойылады. Көңіл аударатын жағдайларыңыз pop болса, inch индексте элемент жойылады. Ал remove болса, мәні g-ге тең элемент жойылады. Мына мысалда біздің тізіміміз мына генератор арқылы анықталып тұр. Мына рекіндік i көбейтілген 2 деген формулаға арқылы. Бұдан кейін біз 5-ші элемент индекс элементті жоямыз. Бұдан кейін біз мәні 6-ға тең элементті жоямыз. Сонымен қатар delete элементті жоюға болады. Delete s4 деп жазсақ, 4-ші индексте элемент жойылады. Бірнеше элементті де жоюға болады. Тізімді көшіруге көшіруімізге де болады. B тең A деп жазатын болса, A тізімінің элементтері B айнымасында меншіктеледі. Қию арқылы көшірмесін алуға болады. Яғни мына шекараны көрсетсе, біз S тізіміне A тізімінің элементтерін қиып аламыз. Және копия әдісі арқылы көшірмесін алуға болады. Яғни тізімнің көшірмесін алудың яғни үш түрі бар. Меншіктеу арқылы, қию арқылы көшірмесін алу және копия әдісі арқылы. Бүтін сандардан тұратын тізім берілген, тізімнің үш цифрмен аяқталатын элементтерін жоятын программа құрыңыз. Мына программаны оқитын болсақ, яғни берілгені бізде тізім, тізімінің рекуренттік формула арқылы анықтап тұр. Рекуренттік формула анықтап тұр, тізімде 10 элемент бар. Ары қарай ағымдағы элементті біз тексереміз. Егер ағымдағы элемент 3 цифрмен анықталатын болса, біз оны тізімнен жоямыз. Міне, бұл жерде біз мәні бойынша жойып отырмыз. Екінші, бүтін сандардан тұратын тізім берілген, тізімде бөлікшілердің саны k болып табылатын барлық бүтін сандарды анықтайтын программа құрыңыз деп. Яғни бүтін сан берілген, бүтін сандардан тұратын тізім бөлікшілердің саны k болып табылатын барлық бүтін сандарды анықтаймыз. Яғни мысалы бөлікшілердің саны 4 деп анықталатын болса, ағымдағы саны 8 болатын болса, мысалы 8 саны 1-ге бөлінеді, 2-ге бөлінеді, 4-ке бөлінеді, 8-ге бөлінеді. Яғни бөлгіштердің саны 8, мысалы 8 саны экранға шығаруға болады. Енді мына программамызды анықтайық. Бөлгіштердің санын енгіземіз K-ны. Тізімді генератор арқылы анықтаймыз, экранға береміз. Енді біз жаңағы алгоритмнің негізгі бөлімі тізімнің бөлгіштерін анықтаймыз. Егер тізімнің бөлгіштері саны k-ға тең болатын болса, мына қадамда біз ағымдағы i санын g-ға бөліп отырамыз. G бізде бөлгіштер.
Eğer buna bu işlerin sana S kağa tem olasını bulundumsa, biz bu ağımdağı sonunda ekranğa jiberemiz. Zim, bütün sandardan tıratın zim berilgen, zimdegi jay sanda anıttaydın programma kurmuz deyip. Bunda da zimde generator arqalı anıttap oturamız. Bir jerde biz belgeni qoldanamız. Eğer ağımdağı sanımız jay san bolıp tabılatın bolsa, tırı küyünde mänin qabıldaydı. Al eğer jay san bolıp tabılmasa, falş bolıp mänin qabıldaydı. Eğer biz ağımdağı sanımız mesela 2'ye bölünetin bolsa, biz arqa ara tek sermeyimiz, programmanı üzemiz. Енді осы мен программалардың орындалуын көрсетейін. Экранға назар аударыңыз. Міне, мына жерде біз дизимді, дизим элементтерін генератор арқылы анықтап отырмыз. Программаны орындауға жібереміз. Бір жердегі рекуренттік формуламыз 2-нің дәрежесі. 2'nin derecesine 2'nin onğa soñğı maqabıl etin mäni onğa deyin. Dizim elementler 2'nin derecesi arqalı anıqtalıp tır. Endi bu jerde biz dizimning barlıq elementlerini çıxarmaymız. Bu jerde biz mana ikinci esepte aydın mäni mana şartta qanağattandırğan kezde ğana biz dizim elementler anıqtaladı. Yani 4'ke bölgen kezde kaldı 3'ke bölgen bolsa ol dizimning ağımdağı elementi bolıp tabıladı. Yani mana ikinci dizim bizde örgünttük formulağa mınadai şart koyup tur. Bundan keyinki misal biziñ jañ qıyıp aluımız mana M dizimi berilgen. Dizimde anıttığı mine kvadrat jakşağı koldanadı. Dizim elementleri bir-birinden ütürmen ajıratıladı. Mına jağdayda jäne mına dizimniñ elementtiñ indeksi 0'den bastaladı. Biz mına jerde 0'den 7'ge deyin aralıkta dizimderdi bölüp alayın otırmız, biraq qadam 2'men. Al ekinşide osı dizimdi biz kere bir qadammen bölüp alayın otırmız. Yani 7'den 0'ge deyin kere jürgen kezimizde soñğı dizim elementin soñından bastaған kezde qadam minus 2 bolıp tüsedi. Orındağa jiberey. Mınadai eki qadammen jürgen kezde mine 4 11 19 27 bolıp bölüp alıp tur. Al keyingi qadamdı qarastırsak mine 30 23 15 7 bolıp bölüp alıp tur. Yani dizim elementlerini biz oñından da, soñından da bölüp alımızga boladı eken. Kelesi misalda biz dizim elementini joyu. Bu jağdayda dizim elementini joyuda. Indeksi boyunca joyatın bolsak pop, mäni boyunca joyatın bolsak remove koldanat. Dizim berilgen, dizimdegi 3 sıfırmen alatın elementlerini joyumuz kerek. Dizim mine bizde generator formula arka anıktalıp tır. 2 ayı kosılgan 5 step generatora arka. Arğaray biz sol ağımdağı dizim elementini tekseremiz. Eğer dizim elementin ağımdağı 3 sıfırmen ayaktalatın bolsa, bu elementi biz dizimden joyamız. Programmanı orındağa jibereyin. Mine mınau bizim bastapkı belgen dizimiz. Bu bastapkı dizimde 3 sıfırmen ayaktaladın. 2 san bar eken 13 yani 23. Şimdi neticede sol 3 sıfırmen ayaktaladın 13 yani 23 sandarının joyulğanı körüdümüz. Kelesi esepte biz belligi zimdegi bölgüçlerinin sanı k bolıp tabıladın elementlerdi ekranğa çıxarıñızdar dedi. Dizim generator men anıktaladı dizim elementlerim. Bundan keyin mana ichki dizim qurup biz jiy arqalı bölgüçlerini anıktaymız. Eğer bölgüçlerin sanı bizim mana S animasi anıktaydı.
Yani ayda j'ye bölgen kезде qaldığı nol bolatın bolsa, bu ağımdağı sanın j'ye bölgüşi bolıp табылады. Санагычты бирге алып турабыз. Эгер санан бөлгүчтөрдү аныктагандан кийин, эгер анын саны k'га тең болатын болсо, биз бул ағымдағы санды экранга чыгарабыз. Программаны орындауга жиберебиз. Мисалы, бөлгүчтөрдүн саны мен 4 деп болатын болсо, дизим элементтери аныкталыптыр. Бөлгүчтөрдүн саны 4ге тең, бизде 8, 14, 26 сандары экен. Мына бул жерде тизим элементтери бизде генератор менен аныкталып тур. Келесе мисалыбыз тизимдеги жай сандарды аныктоо керек. Белгилеген тизим тизимдеги жай сандар тизим элементтерин бул жолда генератор аркылуу аныктайбыз. Яны рекурренттүү формулабыз 3'e кошулган 7 айдын калбайтын мандери 10'ga дейин осы формула менен тизимди аныктайбыз. Енді жай санды анықтауға біз бөліктік айнымалы пана қолданамыз. Егер біз ағымдағы сан 2-ге немесе басқа неге бөлінетін болса, біз же циклды үземіз. Келесі санды тексереміз. Егер ағымдағы саны мәні ақиқат болып қалатын болса, бұл сан жай сан болып есептеледі. Программаны орындауға жібереміз. Мына міне біздің рекуррент формула бойынша анықталған тізіміміз. Бұл тізімдегі жай сандарымыз 7, 13, 19, 31 екен. Сонымен бүгінгі сабақты біз қорытындыласақ, бүгінгі біздің қарастырғанымыз тізім құрылымы. Яғни Python тілінде тізім деген құрылымның бар екені, ол тізімнің қалай анықталатыны, тізім анықтауға лист функциясы қолданылады. Зим элементтері квадрат жақшаға алынып, бір-бірінен үтірмен ажыратылады. Бұл зимнің ерекшелігі зим элементтерінің ішкі зим болуы мүмкін. Зим элементтері әртүрлі типті мәндер болуы мүмкін. Енді бұл зим элементтерін біз клавиатурдан енгізіп анықтауымызға болады. Рекуррентік формула арқылы анықтауымыз болады. Енді зимге орындалатын операцияларға тоқталатын болсақ, тізімге жаңа элемент қосуымызға болады, тізімге элементін жоюымызға болады, индекс бойынша жоюымызға болады, мәні бойынша жоюымызға болады, тізім элементтерін қиып алуымызға болады, тізім элементтерінің көшірмесін алуымызға болады. Яғни біздің қарастырғанымыз тізім құрылымына анықталуы, тізім элементіне орындалатын операциялар. Бүгінгі дәріс аяқталды.